Жаңа жыл мерекесі қарсаңында облыстың бас санитария дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Ондағы басты өзгеріс 3-90-дағы оқуға қатысты болып отыр. Сонымен 2020-2021 оқу жылының 3-90-ында 300 оқушы барқала және ауыл мектептері дәстүрлі түрде сабақ өткізуге алады. Жалпы білім беретін білім ордаларының 1-ші және 5-ші сыныптары штаттық режимде білім алады. Әр сыныпта 15 оқушыдан болуы шарт. 9-ші, 11-ші, 12-ші сыныптары үшін пәндердің 70% штаттық режимде, ал 30% қашықтан оқытылады. Сонымен қатар сабақтан тыс жүргізілетін қосымша сабақтарда бір топта 5 оқушыдан артық болмау керек. 2-ші семестрден жоғары оқу орындары мен колледждердің 1-ші курс студенттері штаттық режимде білім алуларын жалғастырады. Халыққа байланысы қызмет көрсететін нысандарға бизнес орталықтарына жұмыс істеуге рұқсат етіледі.